Сәлеметсіздер ма, құрметті әріптестер, оқырмандар. Әулиеағаш киелі мекен жері атты танымды саяхатымызды бастаймыз. Дүние жүзі бойынша жер көлемі жағынан 9-ші орын алатын елімізде киелі жерлер жетерлік. Әйтсе де, олардың жеткілікті дәрежеде зерттеліп, дәріптелмеуі салдарынан халқымыз олардың көрсін барынан хабарсыз. Әйтпесе, осынау ұлы даланың қойны-қойнышында тарихтан талай сырды шертетін киелі жерлер көп көрсетілген. Осы орайда елімізде енді қолға алынып жатқан Қазақстанның киелі жерлердің географиясы жобасы қазақтың кең даласындағы қасиетті жерлер мен мекендерді жеке зерттеп, халыққа жеткізуді мақсат етіп отыр. Сондықтан алдағы уақытта еліміздегі тарихи маңызы бар, көпшіліктің назарын аударатындай киелі жерлеріміздің терең зерттеліп танылатынына үмітіміз зор. Үлкен ағаш, киелі ағаш, 700 жылдық тал, 13-ші ғасыр. Әулиеағаш Алматыдан шығысқа қарай 310 километр жерде Панфилов ауданы Көктал ауылы маңында орналасқан. 7 ғасырдан астам тарихы бар, 7 адамның құшағы әлем жететін қасиетті ағаш, моңғол шапқыншылығы кезінде 1500 әскерді қалқалап жаудан аман алып қалған. 2020 жылда аудан әкімі Талғат Өмірәлиевтің тапсырмасымен және де Үлкен ағаш ауылының әкімі Нұрахметов Ермек Еркінұлының атсалысуымен киелі ағаштың айналасы абаттандырылып, ішіне күрделі жұмыстар жүргізілді. Қосымша көлік тұрағы, шағын демалатын орындар, парк ішіне орналасқан жолақ, пандус, басқа да жұмыстар жасалынды. Осы жүргізілген құрылыс жұмыстарынан кейін еліміз үшін киелі орын саналатын киелі ағаш енді қонақтарға жаңа әрі қолайлы орын ретінде Әулиеағаш тек өзі ғана емес, тамырынан шыққан айналасындағы қарағаштар да өздік мол мәнісі бар. Солардың бірі Омбыған өңірі. Көп жылдар балалы болмай жүрген жастар осы ағашты ниеттеніп, онып шықса, тілектері орындалатыны анық. Ағайындар деген тоқталып тұрған ағаштар ағайын арасында татулықты білдіретін бір көрініс. Келесі бағашар ағашы. Күніне келіп ниеттенген адамдар бір қиыншылыққа кезігіп, жолдарын ашуын тілейді. Жеті ағайынды деген композиция бір тамырдан 7 ағашын топталып тұрғанын көруге болады. Көз ағашы дегеннің түбінде адамның екі көзі сияқты екі ойып көреді. Сол ойыптардың ішінде жиналған сумен ауырған көзі ең болатыны тұрады. Үлкен ағаштың айналасына 12 орындық орнатылып, осына жыл 12 ай атаулар жазылған тақшылық тақталар қойылған. Келушілер өз жыл белгісіне отырып, ниеттенген көз деген оймен жасалды. Осы парк ауласында Қойшыбекұлы Мыңбатыр 1234-1333 жылдар деген белгімен Әулие Батыр руы Үйсін деген адамның құлпытасы бар. Қаншама жылдар өтсе де, бұл киелі ағаштың қасиеттілігі арта түсуде. Сондықтан еліміздің киелі жерлерін түгендеу арқылы ішкі туризмді ғана емес, сыртқы туризмді дамытуға, өркениетті елдер секілді туризммен ақша табуға бет бұрып жетті. Туризм экономикалық тұрғыдан пайдалы жағы болса, жалпы Қазақстан киелі жерлері арқылы рухани дүниемізді дамытып, төл тарихымыз түгенделіп, келешек ұрпақтың рухани құндылығына айналса екен деген үмітімізбен киелі ағаш паркіне саяхатқа шақырамыз.